Зиян келтірмеу керек. Қазақстандықтардың өмір сүру сапасы мен ұлт саулығы экологияның жақсы болуы мен өлшенеді. Сондықтан біз әлемдік тәжірибеге сүйене отырып, экология туралы заңға өзгерістер енгіземіз. Мангыстауской области скопилось значительное количество нефтяных отходов. Маңғыстау өңірінде мұнай қалдықтарының қоры жиналып қалды. Бұл түйткіл ондаған жылы өтсе де әлі шешімін таппады. Биыл ғана уағдаластыққа қол жеткізуге мүмкіндік туды. Еліміздегі ең ірі мұнай өндіру компаниясы 2023 жылға дейін барлық қалдықтарды қайта өңдеп, аумақты тазалауға келісім берді. Жиын соңында Қасым Жомарт Тоқаев бұл салаға да тың технологияларды енгізу қажеттігін айтты. Мұнай өндіруші компаниялар тапқан табыстарының 1% ғылыми зерттеу жобаларына жұмсайды, бірақ мұқым жұрт содан әлі нәтиже көрмей отыр. Дастан Сейілханұлы, Еділ Ермекбаев, Дулат Ентебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24. Значимые успехи в этом направлении. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев мұнай-газ саласын дамытуға арналған жиыннан кейін Лукойл компаниясының президенті Вагит Алекперовпен кездесті. Екі жақты кездесуде ресейлік компанияның елімізде жүзеге асырып жатқан жобалары туралы айтылды. Кейін тараптар мұнай-газ саласындағы өзара ықпалдастықтың келешегін талқылады. Қасым Жомарт Тоқаев еліміздің энергетика секторын дамыту ісіндегі Лукойл компаниясының үлесін жоғары бағалады. Лукойл біздің стратегиялық инвестициялық серіктесіміз. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев сіздің компаниямен арадағы ынтымақтастықты дамытуға ерекше мән берді. Біз ұзақ уақыттан бері бір-бірімізді білеміз. Сондықтан осы жемісті ынтымақтастықтың табысты болатына сөзсіз деп ойлаймын. Біз Алматыда қуаттылығы 100 000 тонналық майлау материалдарын өндіретін зауыт аштық. Кәсіпорын жағармай материалдарының барлық түрін, атап айтқанда 600 өнімді түрлі атауларымен шығарады. Биыл Қазақ жерінен қара алтынның табылғанына 120 жыл. Мерейлі күнге орай мемлекет басшысы мұнай-газ саласының үздіктерін марапаттады. Салтанатты жиында отандық мұнай өнеркәсібінің дамуына сүбелі үлес қосып жүрген 41 қызметкер марапатталды. Президент олардың әрқайсысы Қазақстан экономикасын ілгерілетуге атсалысты деді. Одан бөлек, бұл саланы дамыту үшін шетелден капитал тарту ісіндегі елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың орасан зор еңбегін атап өтті. Президент бұл жетістікпен тоқ мейілісіп қалуға болмайтынын айтты. Алдағы уақытта мұнай өндіру көлемін арттырып, елдің әлеуметтік жағдайын жақсарту міндеті тұр. Саланы дамытудың стратегиялық жоспарына сәйкес 2025 жылға қарай мұнай өндіру жылына 100 миллион тоннадан, ал газ жылына 77 миллиард текше метрден асуы дейіз. Осы мақсатта 2021-2025 жылдарға арналған ауқымды геологиялық барлау бағдарламасы әзірленуде. Сарапшылардың бағалауы бойынша Қазақстанның жалпы ресурстық әлеуеті 75 миллиард тонна шартты отын болса, орталық және солтүстік Қазақстанның әлеуетті ресурсы шамамен 18 миллиард тоннаны құрайды. Жазушылардың мәртебесін көтеріп, қаламақы мәселесін шешу қажет. Қазіргі уақытта аударма ісі де ақсап тұр. Қаламгерлердің шығармашылығын басып шығару жұмысы әлде жетілдіре түсуді керек етеді. Осы жайттарды зиялы қауым өкілдері премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаевтың қатысуымен өткен кездесуде көтерді. Басқосуда мемлекет басшысының жолдауында айтылған билік пен қоғам арасында тұрақты диалог орнату, мәдениет саласы қызметкерлердің еңбек ақысын көтеру, оларды міндетті әлеуметтік жеңілдіктермен қамтамасыз ету жайы да айтылды. Айта кетейік, жиын Азия елдері жазушыларының форумы аясында ұйымдастырылды. Сондай-ақ кездесуде әдебиет пен өнер саласында қолға алынатын жобалар да баяндалды. Елордамызда жазушылар аллеясы ашылады. Одан кейін енді жазушылар одағының ұсынысыменен біз жергілікті әкімшілікпенен келістік. Осы жерде сол мынау жазушылар одағының бір орталығын ашу, яғни филиалын ашу. Осы жерде де келген кезде сіздердің бір енді барып өздеріңіздің бір-бірлеріңізбенен пікір алысатын орталықтарыңыз болса деген, қаламақы жөнінен, оның жөнінде жаңағы тираждары жөнінен, басқа деген, бұл жөнінде енді берілген тапсырма бар. Ол жұмысты біз енді ары қарай жалғастырамыз.
Мәдениет министрлігі жазушылардың қол жазбаларын сатып алады. Белгілі бір қаламақысын төлеп алады. Ал енді ол кітапты қашан шығатын жазушы анық білмейді. Және 70 жылға дейін ол қол жазбасының авторлығынан айырылады. Осы негізінен біздің жазушыларға өте қолайсыздық тудырып отыр. Елордадағы мектептердің бірінің маңында 17 жастағы бойжеткенге тап беріп, арам ойын іске асырмақ болған күдікті ұсталды. Оқиға таңғала кеуімде болған. Қазір осы іске қатысты тергеу жүріп жатыр. Толығырақ тілшіміз Мирлан Алтынбек тарқатсын. Куәгер ата-аналардың айтуынша, келеңсіз жағдай дәл осы учаскеде болған. Өзінің інісіне барған 17 жасар қызға тап берген күдікті азамат ойындағы арам пиғылын іске асыралмай, мектептің ауласы арқылы арғы бетке қарай қашып кеткен. Бірақ та оның ізін суытпай, тәртіп сақшылары дереу қолға түсірді. Номері 83-ші мектеп гимназиясының алдында қыз қарсылық көрсетіп, айналасындағы адамдарды көмекке шақырған. Мұны көрген куәгерлерде дауыс көтеріп, құтқаруға ұмтылған соң, күдікті жасырынбақ болып, құрылыс жүргізіліп жатқан іргелес маңның қоршауынан секіріп кеткен. Алдын ала мәлімет бойынша мас азаматтың Елорда тұрғын екені анықталды. Жасы 42-де, бұрын бұзақылық жасаған үшін істі болған. Нұрсұлтан қаласының патрульдік полиция қызметкерлері күдіктіні қолға түсірді. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 24-ші және 120-ші баптары бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Яғни, көрінеу кәмелетке толмаған адамға қатысты күш қолданып, жыныстық қатынас жасауға оқталу бабы бойынша. Сонымен қатар қылмыстық іс бойынша қажетті сот сараптамалары тағайындалды. Эльмира Шауленованың айтуынша, зардап шеккен қыз жеңіл жарақат алған. Қазір ауруханада ем қабылдап жатыр. Өйткені күдікті азамат бойжеткеннің бетінен соққы жасап үлгерген. Осы жағдайға байланысты ата-аналар зорлық жасауға оқталу қылмысы үшін берілетін жазаның күшейтілуін талап етіп отыр. Хотел затащить ее в кусты. Жас қызды мектеп іргесіндегі тал арасына апарып, лас ойын іске асырмақ болғаны әрине сұмдық жағдай. Абырой болғанда куәгерлер қызды құтқарып қалды. Зорлықшының таңғы уақытта айналасында адамдар бар болса да, осындай қылмысқа баруы жағамызды ұстатқаны рас. Осыған байланысты мектебімізде қауіпсіздік шараларының күшейтілгенін талап етеміз. Ел арасында педофилия ұғымы кең таралып, қоғам дерттерінің біріне айналғалы қашан. Осыған қатысты психолог мамандар не дейді? Педофилы были всегда, они были в советское время. Педофилдер бұрындарда болған, тек кеңес одағы кезінде бұл жабық тақырыптардың біреді. Сол себепті жаңалықтардан көп айтпайтын. Педофил дегеніміз кімдер? Бірінші кезекте психикалық ауытқуы бар науқастар. Бірақ қоғамда олар өздерін тереңге жасырып, ортасында тәртіпті адамдай көрінуі мүмкін. Психолог маманның айтуынша, кез келген жәбірленуші жан зорлықшының құрсауынан құтылу үшін дауыс көтеріп, адамдарды көмекке шақыруы қажет. Тек осындай тосын әрекеттер ғана оқыс жағдайдың алдын алуға мүмкіндік беруі ықтимал. Мейірлан Алтынбек, Кристина Райсвих, Асхат Қарақошев, Ғани Алшынбаев, Хабар 24. Батыс Қазақстан облысында өндірілмеген әкімшілік айыппұлдың жалпы сомасы 280 миллион теңгеге жетті. Мемлекеттік және жеке сот орындаушылардың қарауындағы іс 20 мыңнан асады. Прокурорлардың тексерісі борышкерлерге қатысты қатаң шаралар қолданылмайтынын көрсетті. Мәселен, істі дер кезінде қозғамау, банкрот болған кәсіпорынға қатысты құжатты қысқартпау, табыстан өндіру туралы қаулыны бақыламау және шетелге шығуға тыйым салмау бойынша фактілер көп. Тексеріс нәтижесінде 23 сот орындаушысы мен әділет департаментінің 2 басқарма басшысы тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Қадағалау актілерімен 48 миллион теңгенің 2300 құжат орындалды. Қазіргі уақытта сот орындаушылары полициямен бірлесіп қолданыстағы заңнамамен көзделген тәртіпте заң бұзушылықтарды жою және айыппұлдарды өндіру жұмыстарын жүргізуде. Нұрсұлтан қаласында 5000-нан астам адам әскерге барудан жалтарып жүр. Қазір Елордада жастардың отан алдындағы борышын өтеуге шақырту науқаны басталып кеткен. Бүгінгі күні қорғаныс басқармасы, шекарашылар мен мемлекеттік күзет қызметінің қатарына сарбаздар іріктеп жатыр. Нұрсұлтан қаласында осы күзде 6000-дай азамат әскерге шақыртылып, олар медициналық тексеруден өтеді. Бірақ оның тек 800-і ғана отан алдында борышын өтеуге аттанады. Қорғаныс істері жөніндегі департамент аяқ қолы балғадай тепсе темір үзетін жігіттерді ғана іріктеп алмақ. Медициналық комиссия қорытындысы бойынша сен әскерге баруға жарамды деп есептегенсің. Сені мемлекеттік күзет қызметіне біз тағайындадық.
Әскерге шақыртылғандардың денсаулығы мықты. Соңғы жылдары бұл көрсеткіш жақсарып келе жатыр дейді дәрігерлер. Дегенмен медициналық тексеруге келген жас жігіттердің тең жартысының көзі нашар көреді екен. Көбінесе балалар қазір компьютерде көп отырады. Түнімен мүмкін отырады, кино көреді. Күндіз бойы, күні бойы олар смартфонда отырады. Сондықтан мен ойлаймын, что көздің зақымы содан. Туған елін абыроймен қорғаудан жалтарып жүргендерді аз емес. Бір ғана Нұр-Сұлтан қаласында 5000-нан астам азамат әскери қызметтен қашып жүр. Жалтарып жүре берсе, біз ішкі істеріне чекесін жолдап, материалдар жолдап, іс қозғайды. Қылмыстық іс. Әскери борышын атқарудан, жалтарудан 387-ші бап бойынша. Онда қандай жаза қарастырылған? Бас бостандығынан айырылады. Немесе айлық көрсеткіштері салынады. Айтып кетіп көре, қыркүйекте шекара және мемлекеттік күзет қызметтеріне жас жігіттер шақыртылып жатыр. Қазан айында танкистер мен мотоатқыштар іріктелсе, желтоқсанда ұлттық гвардия сарбаздары таңдалады. Жасын Біркенов және Әділғазы Төлеміс, хабар 24. Өзбекстанда білім күні тәуелсіздік мерекесімен сәйкес келгендіктен мұнда сабақ бірер күн кеш басталды. Барлық білім ұяларында алғашқы қоңырау соғылып, 600 мың бала алғаш мектеп табалдырығынан аттады. Жалпы көршелде 9904 білім ұясы болса, соның 376-сы қазақ мектебі. Мұндағы білім саласында қолға алынған реформа аясында жаңа оқу жылынан бастап ұстаздардың еңбек ақысы көтерілді. Ташкенттің іргесіндегі Исламабад ауылының балалары үшін биылғы оқу жылы ерекше қуанышпен басталды. Өткен шәкірттер жаңа мектеп табалдырығын аттады. Бұған дейін компьютерлік технологиялар колледжі болған ғимарат заманауи мектеп мемлекеттік бағдарламасы негізінде қайта жабдықталып, мектеп болып ашылды. Бұл мектеп бізге көп мүмкіндік жасап берді. Ата-аналар баласын мектепке тасып, жұмысынан қалатын. Балалар мектепке өздері келіп кетеді. Алдында алыс мектептерге машинамен тасушы едік. Жұмыстан сұранып, балаларды қайтар кезде тасу деген қасірет болатын. Енді ауылдың ішінде немерелерімізге өте әдемі мектеп ашылды. Жалпы Өзбекстанда президент пәрменімен білім саласын жетілдіруге арналған кешенді жоба жасалды. Тіпті мұғалімнің мәртебесі туралы заң қабылданды. Соның арқасында ұстаздардың мәртебесі артып, жалақысы өсті. Зейнетке шыққан мұғалімдердің айлығымен бірге зейнетақысы да толық төленетін болды. Ұстаздар қосымша жұмысқа жегілумен қатар қағаз бастылықтан арылды. Бірінші А сыныбында бірінші дәрісімізді тәуелсіздік ел тіреге деген тақырыппен бастадық. Жастарға отан мен тәуелсіздік ұғымын бірінші президентіміз туралы кеңірек түсіндірдік. Оқушыларға мемлекет басшысының атынан керемет сыйлықтар, сөмке мен оқулықтар, оқу құралдары толық тапсырылды. Өзбекстанда 2025 жылға дейін жалпы 40 мыңға жуық оқушы сиятын 126 мектеп салынбақ. Осы кезең аралығында 704 мектепті қайта жаңғырту жоспарланған. Оларды қазақ кітаптарменен барлық мектептерге беріп болдық. Енді әдеби көркем кітаптарды жайлап мектептерге қазақ тілінде беріп жатырмыз. Қоңсы мемлекет қалай бір ұқсастықтарын айта отырып, 2020 жылда Қазақстанда да 25%-ке айлықтарын көтеріп жатқанының өзі бұл қоңсы республиканы аға іні боп істеп жатқанының белгісі деп ойлаймыз. Президент жолдауында педагогтар қауымына ерекше көңіл бөліп кетті. Бұл бастама көршілде де өз жалғасын тауып жатыр. Өзбекстанда мұғалімдерді мерзімдік басылымдарға мәжбүрлеп жазылуға тыйым салынды. Оған қоса бұрынғыдай қоғамдық жұмыстарға да жегілмейтін болды. Қанат Жүнісбеков, Тимур Исмаилов, Өзбекстан, хабар 24. Соңғы 5 жылда Оңтүстік Кореяға ислам мемлекеттерінен саяхаттап барған туристер саны 30%-ке артқан. Былтыр бұл елге 970 мыңға жуық мұсылман саяхатшы аяқ басса, биыл Корея билігі бұл көрсеткішті миллионнан асырамыз деп отыр. Ол үшін әуелі халал өнімдер сатылатын мейрамханалардың саны көбейтілмек. Туристік саланы дамытудың кореялық үлгісі жайлы әріптесім Нұршапағат Несіпбаев айтып берсін.
Аптап ыстықтың беті қайтып, қоңыр күз келген шақта оңтүстік Кореяда туристерге арналған түрлі шаралар басталады. Соның бірі халал мейрамханалар фестивалі. 2016 жылы туризмге жауапты мекеме ислам мемлекеттерінен келген азаматтардың арасында сұрау жүргізіпті. Оның нәтижесінде туристерді мазалайтын басты мәселе мұсылмандар үшін адал саналатын тағамдардың аздығы екені анықталған. Міне осы деректі негізге ала отырып, оңтүстік Корея билігі бірден фестиваль ұйымдастырды. Биыл мейрамханалар мерекесі 4-ші мәрте өтіп отыр. Бұл шара Кореяның туризм саласын насихаттап, мұсылман және өзге де елдерден келетін туристердің санын арттыру үшін өткізіледі. Ұзақтығы 60 күн, яғни 1-ші қыркүйекте басталып, 31-ші қазанға дейін жалғасады. Туристер үшін 3000 және 10000 вондық жеңілдіктер қарастырылған. Бұл жеңілдіктер фестивальге қатысатын мейрамханаларда жарайды. Туристік ұйым бұл жеңілдіктерді сайтпен қатар Сингапур, Куала-Лумпур, Джакарта, Бангкок, Нью-Дели, Дубай, Стамбул және Алматыдағы бөлімшелер арқылы таратады. Жалпы фестиваль кезінде Кореядағы 52 мейрамхана мұсылмандарға арнап мәзір әзірлейді. Солардың біріне бізде бас соқтық. Мұнда ислам мемлекеттерінің саяхатшыларына арналған 250-ге жуық мейрамхана бар. Қазір біз солардың біріне кіріп, кешкі асымызды ішеміз. Айтпақшы, халал өнімдер сатылатын мейрамханалардың сыртында міндетті түрде мынадай ақпараттық қағаздар ілініп тұрады. Мұнда мұсылмандарға арналған тамақтану орталықтары 4-ке бөлінеді. Алғашқыларында арнайы халал сертификаттары бар. Ал 2-ші топқа жататындары мұндай тілдей қағаз берілмесе де адал асқана дайындайды. 3-ші және 4-ші топтағы мейрамханаларда ішімдікте доңыз етінен әзірленген тағамда халал өнімде сатылады. Жалпы 4 жылда олардың саны 2 есе көбейген. Кореяда да халал тамақ өнімдері жоғарылап өскен сияқты. Себебі 1-ші уақытта халал ресторан деген өте аз болды. Біз деген амалсыздан өзіміз тамақ пісіріп жедік, немесе жай етсіз тамақ қана жетіміз. Бұл мейрамханаларда шетелдік меймандарға негізінен балық пен тауық өнімдері, сондай-ақ сиыр және қой етінен жасалған тағамдар ұсынылады. Әрі тапсырыс берушілердің талап тілектері де ескеріледі. Фестивальдің салтанатты ашылу рәсімінде бұл өнімдердің дәмін бізде татып көрдік. Біздің дастарханымызда Корей халқы сүйіп жейтін фунчоза салаты да бар. Бұл тағам бізге де жақсы таныс. Ал бізге ұсынылған негізгі тағамдардың арасында қуырылған сиыр еті бар. Жаңында саңырау құлақ бар. Сондай-ақ Корей халқында ет жемейтін азаматтардың да құқы ескерілген. Мәселен, мына тағам бір қарағанда сиыр етінен жасалған болып көрінеді, алайда бұл шын мәнінде ет емес, соядан жасалған тағам. Туристердің мейрамханаларда ғана тамақтануы шарт емес. Сеул көшелерінің бойында жылдам әзірленетін тағамдарда жеткілікті. Олардың бағасы да анағұрлым арзанырақ. Қалтаңызды қақпайды. Ислам мемлекеттерінің саяхатшыларына түнгі Сеулде де жағдай жасалған. Олар кешкі мезгілде, тіпті түнде де емін-еркін тамақтаналады. Мынадай қаптаған тағамның ішінен халал өнімдерді де табуға болады. Қазір тексеріп көрейік. Тексеріп көрдік. Өзімізге жақсы таныс тауық еті. Тек сәл ашшылау. Көше бойынан қорылған еттің бұдан басқа да түр-түрін көзіміз шалды. Жалпы тағамның арқасында туристерді көбейтеміз деген корейлердің жоспары біртіндеп орындалып келеді. Сеул сапарынан бір түйгеніміз осы. Нұршапағат Несіпбаев, Әсет Сарғұлов, Хабар 24, оңтүстік Кореядан. Ел жаңалықтары. Еліміздің теңіз шекара флотының құрамы отандық үлгідегі су көлігімен толықты. Нұрсұлтан шекара кемесі президент жарлығына сәйкес Оралдағы зауытта құрастырылды. Заманауи қару-жарақ түрлерімен жабдықталған жауынгерлік корабльдің бортында гидроакустикалық станция бар. Оның көмегімен теңіз шекарашылары суда және оның астында бейсауыт жүрген қайықтарды 12 миль қашықтан көре алады. Яғни кеме Каспийдегі мұнай, газ өндіруші кешендерді қорғаудан бөлек табиғат қаскөйлеріне де тойтарыс береді. Жаңа су көлігіне шекара туын салтанатты түрде тапсыру рәсіміне ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы мен аймақтық жағалау күзеті басқармасының жеке құрамы қатысты. Аталған кеме отандық зауыттан өткен жылы құрастырылып шықты. Жалпы шекара флотында осы тектес 5 жауынгерлік су көлігі қолданыста. Олар қатты толқынға төзімді, бірнеше апталап ашық теңізде өздігімен жүре алады. Тұңғыш президент елбасы есімі берілген әскери корабль Каспий теңізінің оңтүстік бөлігінде шекара қауіпсіздігін күзетеді.
Ертең мерейлі отбасы ұлттық байқауының финалына шыққан отбасыларға дауыс беру аяқталады. Ал жеңімпаздың есімі 7 қыркүйекте елордада өтетін салтанатты кеште белгілі болады. Айта кетейік, биыл да өз аймақтарында топ жарған 17 әулет республикалық кезеңге жолдама алды. Оларға СМС және интернет арқылы дауыс беру 30 тамыз күні басталған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл жолда халқымыздың дәстүрлі тәрбиесін ұлықтау көзделіп отыр. Айта кетейік, 6 жыл ішінде ұлттық байқауға 16 мыңға жуық отбасы қатысып, өз бақтарын сынап көрген. Ұлттық комиссия бала тәрбиесіндегі ата-ана жауапкершілігін бірдей арттыру, соның ішінде қоғамда әке абыройын нығайту, үлгілі әкелерді насихаттау мәселесінде қазір алға қойып отыр. Осы тұрғыда бала тәрбиесінде әкенің беделін, халқымыздың дәстүрлі тәрбиесіндегі әкенің басты орнын аса белсенді әкелердің күшімен құрылған республикалық әкелер одағы қоғамдық бірлестігімен бірлесіп атқарып отыр. Бұл қоғамның өкілдіктері өңірлерде де қазір құрылып жатыр. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм, амандықта қайта жүздескенше.